Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айжықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртау қаласында бірнеше күннің ішінде жаңадан жауған ақұлпада қара түске боялып үлгерген. Еске сала кетсек, дәл осындай жағдай жылдың басында металлургтер шаһарында орын алып, көпшіліктің үрейін тудырған болатын. 22 жастағы қала тұрғыны Валерий Маршавиннің туғандары азаматқа іздеу жариялады. Іс-түсі жоғалып кеткен жігіт 18 қаңтар күні қарызға ақша алуға өзінің бұрынғы бастығымен кездесуге барған. Қарағандыда 10 көліктің дөңгелегін тескен бұзақылар іздестірілуде. Күдіктілерді анықтау үшін арнайы тергеу тобы құрылды. Теміртау қаласында бірнеше күннің ішінде жаңадан жауған ақұлпада қара түске боялып үлгерген. Еске сала кетсек, дәл осындай жағдай жылдың басында металлургтер шаһарында орын алып, көпшіліктің үрейін тудырған болатын. Сол кезде Қазақстан Республикасы энергетика вице-министрі Ғани Сәдібеков қардың ластануын негізгі себебі ауа райының қолайсыздығы деп түсіндірген еді. Теміртау тұрғындары қаңтардың басынан бері қаланың қара түске айналуы металлургиялық комбинаттан шыққан түтінмен байланысты екенін айтқан болатын. Қарағардан ығыр болған жұрттың арызынан соң жағдайды облыс әкімі жіті бақылауға алды. Ал қоршаған ортаны қорғау жөніндегі ашық кездесу барысында Қазақстан Республикасының энергетика вице-министрі Ғани Сәдібеков өз сөзінде қардың ластануының себебі қолайсыз ауа райының нәтижесі екенін айтты. Қардың қара түске бояуына бірнеше фактор әсер еткен. Бірінші кезекте әрине ауа райының қолайсыздығы. Себебі Теміртауда қаңтардың 1-14 аралығында жел соқпай, төмен температура сақталған. Салдарынан шаһардағы атмосфера ауасы ластанған. Вице-министр бұл пікірді Астанадағы бас қосуда да айтқан болатын. Алайда тәуелсіз экологтар оның ұстанымымен келіспейді. Облыстық экомузей директоры Дмитрий Калмыковтың айтуынша, ауа райын басты себептеп тануға болмайды. Мысалы, далада келе жатып мұзға құласаң, бұл жерде ауырлық күш емес, топырақтың шашпағанын кінәлайсыз. Бұл бастапқы жағдайлар. Бізде кейде жел болмайды. Сол кезде бәрі өндірістің лас екенін байқайды. Екі экологтың ойы екі түрлі. Я, өнеркәсіп саласы ластанған. Мен кімнің кінәлі екенін білмеймін, бірақ оны тазалау керек. Облыстық экология департаментінің мәліметінше ауаның 70-тен астам пайызын металлургиялық комбинат ластағанын айтып отыр. Қалған 20% Бейзл Групп компаниясына тиесілі. Тек 10%-дан аз ғана автокөлік, пешпен жылыту және басқа да факторлардың әсері. Қазір кәсіпорындарды тексеріп жүріп жатыр. Ал қала тұрғындары экологиялық ахуалды жақсартуды күтуде. Түтін заводтан келіп жатыр. Олар тек айыппұл төлеп құтылды. Одан басқа еш әрекет жасамады. Біз болсақ түтінге тұншығып жатырмыз. Олардың тарапынан ешқандай жұмыс жасалғанын көріп тұрған жоқпыз. Қандай да бір әрекет болса, қар бұлай қапқара болып жатпайды ғой. Ажырқын Сесен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 22 жастағы қала тұрғыны Валерий Маршавиннің туғандары азаматқа іздеу жариялады. Іс-түсі жоғалып кеткен жігіт 18 қаңтар күні қарызға ақша алуға өзінің бұрынғы бастығымен кездесуге барған. Алайда сол түннен кейін үйіне қайта оралмаған. Туыстары полицияға арызданғанымен әзірге еш нәтиже жоқ дейді. Бүгін редакциямызға Валерийдің әпкесі Татьяна келіп арнамыздан көмек сұрады. Татьянаның айтуынша, бауырының қарызға сұраған ақшасы шамамен 10-15 мың теңге. Бұрынғы бастығы аталған соманы беруге уәде еткен. Және 18 қаңтар кешкісін Валерийді Литовский двор дәмханасына ішімдік ішуге шақырады. Сол күннен кейін жас жігіт үсті-үсті жоғалып кеткен. Оның туғандары полицияға арызданғанымызға 2 апта өтсе де еш нәтиже жоқ деді. Ал қонаққа шақырған бастығы болса, Валерий ақшаны алып жолда көлік тоқтатып кетіп қалғанын айтыпты. Алайда жақындары ол сөзге сенбейді. Себебі қарсы беттегі жанар жағармай бекетінде орналасқан бейне бақылауға сүйенсек, азаматтың дәмханадан қайтып шықпағанын көруге болады. Камерадан анық көрініп тұр. Ол дәмханаға кірген, бірақ қайтып шықпады. 19 күні таңғы 6 шамасында жарық сөнеді. Сол уақыт ішінде ешқандай көлікте адамда болған жоқ. Бір танысымен WhatsApp арқылы жазысқан хаты бар. Ол жерде бастығы текила ішуге шақырған. Біз полицияға, прокуратураға арыз жаздық, бірақ еш хабар жоқ. Тек іздестіріп жатырмыз деп жауап береді.
Валерий Маршавин ажырасқан, бірақ артында 3 жастағы ұлы бар. Соңғы рет көргенде оның киген киімі бас киім, көк күртеше, қара шалбар және спорттық аяқ киім. Оның туыстары Валерий жайлы ақпарат білген адамдардан экранда көрсетілген телефон нөмірлері бойынша хабарласуларын сұрайды. Ажырқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сонда я Қарағандыда 10 көліктің дөңгелегін тескен бұзақылар іздестірілуде. Күдіктілерді анықтау үшін арнайы тергеу тобы құрылған. Полиция бөліміне 10 қымбат темір тұлпардың иелері арыз түсірген. Дегенмен тәртіп сақшылары зардап шеккен көліктердің саны екесе көп деп отыр. Іс материалдары Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы бойынша тіркеліпті. Бұзақылардың қанша болған әзірге белгісіз. Шығын көлемі нақтыланып жатыр. Айта кетейік, бұған дейін дәл осындай жағдай Балқаш қаласында да болған еді. Ондағы бір аулада тұрған 50 көліктің дөңгелегі бір түннің ішінде тесілген болатын. По данному факту проводится досудебное факты бойынша бұзақылық бабымен тергеу амалдары жүргізілуде. Оңтүстік шығыс полиция бөлімінің қызметкерлері мен күдіктіні анықтау үшін барлық тиісті шаралар атқарылуда. Қарағанды жұртшылығы Ұлы Отан соғысының ардагері, даңқ орденінің толық иегері Дүйсенбеков Камали Жұматайұлымен қоштасты. Қоғам қайраткері 1 ақпан күні 94 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Небәрі 17 жасындақ, өз еркімен майданға аттанып, Сталинград пен Украинаны азат ету ұрыстарына қатысқан соғыс ардагері елге батыр болып оралды. Ал бейбіт өмірде бірқатар жауапты қызметтерді атқарып, облысымыздың өркендеуіне бір адамдай үлесін қосты. 3 ақпан күні өткен қаралы жиында Кеншілер шаһарының халқы Камали Жұматайұлын ақтық сапарға шығарып салды. Камали Жұматайұлы Бұқар Жырау ауданына қарасты Телман ауылында дүниеге келген. Атаңызға айналған абызақса қалдың өмірі жарқында мағыналы оқиғаларға толы болды. 1942 жыл Сталинград пен Украинаны азат ету ұрысына қатысқан шағында небәрі 17 жаста болған. Ал 1944 жылы Севастополь үшін шайқаста сержан Дүйсенбеков ауыр жараланып госпитальға түседі. Емделгеннен кейін оған 2-ші топтағы мүгедектік беріліп, соғысқа жарамсыз деп елге қайтарды. Камали Жұматайұлының ерен ерлігі де елеусіз қалмады. Ол отан соғысы және даңқ орденінің толық егері. 3 ақпан күні Станиславский театр алдында өнер басшылығы мен зиялы қауым өкілдері, марқұмның алыс жақын туыстары қарт жауынгерінің өшпес ерлігін еске алып қоштасты. Мен өзім Камали ағаны бала кезден білдім, көз алдында өстік. Кейін осы облысқа қызметке келгенде әрбір мерекеде, әрбір мейрамда әріптестермен бірге барып, осы кісіге сәлем беріп, әңгімелесіп шығатынбыз. Соңғы кездесуіміз осы 31 желтоқсан күні болды. Бір ерекше көңілмен, ерекше бір серпіліспен отырдық. Сонда ойладық, әлі ұзақ жасайды екен деп. Бірақ сондағы көңілі, сондағы айтқан, бізге берген батасы айтқан әңгімесі бізбен қоштасу екен. Облыс тұрғындары атынан, әріптестерінің атынан, отбасына, Камали ағаның, балаларына, жақын туысқандарына шын жүректен қайғырып көңіл айтамын. Қазақстан Республикасы парламентінің мәжіліс депутаты Нұрлан Мәжитұлы халық қалаулыларының атынан Камали Дүйсенбековтің туыстарына көңіл айту хатын оқып берді. Камали Жұматайұлы саналы ғұмырын туған елдің өркендеуі мен ұрпақтың бақытты болашағына арнап, ел ертеңі жолында аянбай тер төкті. Өзіне тән айрықша қадір қасиетімен іргелі істер атқарып, зейнет жасында халқымыздың абыз ақсақалына айналды. Ардақты ағамыздың өнегелі өмір жолы ел тарихында сақталып, ұрпақтан ұрпаққа үлгі болып, ақ жарқын асыл бейнесі адамгершілік ізгі қасиеті барша жақындарының жүрегінде мәңгі қалары сөзсіз. Марқұмның жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин.
Елге оралғаннан кейін Камали Дүйсенбеков Қарағанды қаласының кірпіш зауыты директорын орынбасары болып жұмыс істейді. Кейінірек Жезқазған облысы полиграфия және баспа басқармасының қызметін атқарады. Бұдан бөлек Жанарқа және Шет аудандарында партиялық кеңес қызметтерінде лауазымды басшы болып еңбек етті. Камали Жұматайұлы Қарағанды облысының Жанарқа және Шет аудандарының Қарағанды қаласының құрметті азаматы. Жаужүрек жауынгер көзі тірісінде еңбек қызыл ту, құрмет белгісі және еліміздің құрмет ордендерімен марапатталған. Камали Жұматайұлының құрылыс кентінің жанында жерледі. Ұрпаққа үлгі етерлікте ерлігі тарихта өшпестей із қалдырып, халқымыздың жадында мәңгілік сақталады. Ардақты ардагердің туғандары мен жақындарына бірінші қарағандарына сұжымнатынан қайғырып көңіл айтамыз. Айжышқа Зейсен, Жасалам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жас кәсіпкерлер базилик және рукколаны жылыжайда топырақсыз өсіруде. Бұл жылыжайдың ерекшелігі топырақтың орнына суға қажетті минералдар қосылады. Жаңа технологиялық жобаны жас кәсіпкерлер елімізде алғашқылардың бірі болып қолданып жатыр. 2017 жылы Арман Тоқсанбаев, Марал Еркебұлан, Диас Тасанбек үшеуі бірігіп, Зертис жобасымен стартап болашақ байқауында екінші орынды иеленді. Жоба жетекшілері аэропоника жылыжайына 6 миллион теңге ұтып алды. Аэропоника ауада өсіру деген мағына береді екен. Яғни топырақтың құрамында болатын құнарлы қоспалар сумен бірге бұл өсімдіктердің тамырына жіберіледі. Өсімдіктерді суарғанда автоматты құрылғы 20 минут сайын қосылып, 5 минут суарып, өзі өшеді. Судың өзі айналмалы жүйеге қосылғандықтан барлығы да үнемделеді. Топырақтағы бар заттарды біз су арқылы береміз. Ол жерде еш айырмашылығы жоқ. Бірақ та бізде топырақ жоқ болғаннан кейін бізге пестицид қолдану қажет жоқ. Өйткені жаңағы жағымсыз жәндіктерге, құрттарға өсетін қоршаған орта жоқ. Сонда бізде пестицид мүлде қажет жоқ болатын. Сол себептен біздің өніміміз экологиялық таза десек болады. Аэропоника әдісін қазақстандықтар біле бермейді. Бұл технологияны Голландияда кеңінен қолданады. Диас Тастанбек әріптестермен бірлесіп, тәжірибесімен бөлісуде. Досы Арман Тоқсанбаевтың идеясымен жаңа технологияны 10 жас кәсіпкерге үйретуде. Олар Қазақстанның әр жерінен және Қырғызстаннан да үйренуге жастар келген. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге көп жеңілдіктер жасалып жатыр дейді жас инноватор. Мемлекет тарапынан маған және барлық адамдарға қолдау көп көрсетіп атқанына көзім жетті. Тек қана оны іске асыруды жаңағы үдірісін жақсартуға қажет деп ойлаймын. Яғни, мысалы, бюрократияны азайтса. Әзірге жылыжайда базилик және рукколка өсіріледі. Бұл көкөністер салатқа дәмдеуіш ретінде қосылады. Енді көктемде қаладағы базарлар мен дүкендерге шығарылмақ. Ал сауда орындары аталмыш өнімдер сатуға дайын. Алдағы кезеңде жоба мен тәулігіне 30 келі өнім өндіру жоспарлануда. Қазіргі таңда кәсіпкерлер биолог, химик, физик сияқты мамандарды тауып, әріптесіп жұмыс жасауды көздеп отыр. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 4 ақпан халықаралық дәрежеде қатерлі ісікпен күресу күні. Осыған байланысты елімізде 10 күндік акция басталды. Шара барысында облыстағы онкология диспансерінде осынау қауіпті дертпен ауыратындар тегін қаралады. Өткен жылы облыста осы аурумен 4000-ға жуық адам тіркелген. Өңірдегі 3700-ден астам ракпен ауырған науқастың 20%-дай дәрігерге кеш келген. Ал кеш келгендердің жартысы мүлдем емдеуге келмейтіндей деңгейге жеткен. Бүгінде сүт безі, онкогинекология, өкпе қатерлі ісіктер сияқты науқастар көбейіп келеді. Адам әлсіреп, тәбеті өзгеріп, өзін нашар сезінгенде жергілікті емханаға қаралуы тиіс. Егер ауру анықталып, мамандар жолдамамен онкология диспансеріне жіберсе, дәрігерлер оларды емдеуге дайынбыз дейді. Алдыңғы ашық есік күнде бірнеше онкологиялық аурулар анықталып, емделуде. Міне осының алдында ғана өтті, мысалы, ранний диагностика, рак шейки матки дегенін, жатыр мойынның қатерлісігінен біздің больницаның өзі 40 шақты адамдарды қабылдап, соның ішінен бірнеше қатерлісіктер таптық. Ол адамдар енді болашағы бар, жақсылап емделіп кетеді, ертең айығып кетуіне мәнсіз жағдайда уақытысында келгеннен кейін.
В некоторых случаях, там, где были показания, проводили биопсии шейки матки. При проведении этого декадника у нас выявлена, одна пациентка выявлена с диагнозом рак шейки матки. Учитывая этот декадник, больной мы уже начали лечение. Онкология диспансерінде заманауи техникалар колданылат. Рак ауруының жатырмойны, сүт бездері, басқа да түрлері зертханада жаңа технологиямен қаралат. 2017 жылы сүт безмен ауыратын 608 адам тіркелген. Оның 70% дерттің бірінші-екінші кезеңінде, ал қалғандары жоғары стадияда. В нашем диспансерии. Бұл ауруханада күшті медициналық құралдар мен жоғары деңгейлі мамандар бар. Біз онда химиотерапия, сәуле терапиясын жүргіземіз. Сандық маммографтар науқастың деңгейін анықтап, қандай ем қолдану керек екенін көрсетеді. В каждой поликлинике имеется районный онколог и ведется непосредственная работа на уровне поликлиники. Значит, в любом случае население мало информировано о необходимости прохождения профилактических осмотров, в том числе и скрининговых. Мамандардың пікірінше, қазір емханаларда акция барысында аталмыш науқастар тегін қарап жатыр. Адамдар уақыт өткізбей акцияны пайдаланса, өздеріне де денсаулығын тексертуге үлкен мүмкіндік. Онкология диспансерінде химиотерапияның бір айлық курсы 800 000 теңге көлемінде, алайда қауіпті дерт тегін емделеді. Сондай акция барысында келген емделушілерге қажетті жағдайдың бәрі жасалмақ. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық сарыарқа хоккей клубы сырт айдындардағы ойындар сериясын Сокол командасын женумен аяқтады. Жерлестеріміз жоғары хоккей лигасы аясындағы красноярлықтарға қарсы өткізген үшінші шешуші кездесуде 1-4 есебімен жеңіске жетті. Осылайша арқалық ұжым сырт айдындардағы 9 ұпайды толығымен еншілеп, үздік үштікке мықтап орналасты. Қарағандылықтар ойын басталысымен-ақ қарсыластарға қарсы жылдам шабуылға шықты. Айдың қожайындары Сарыарқа командасының шабуылдарына төтеп беріп, ойын барысын өз бақылауларына алуға тырысты. Тіпті кездесудің 9-шы минутында соқылдықтар есеп ашты. Дегенмен, красноярлықтардың бұл басымдылығы ұзаққа созылмады. Ойынның 10-шы минутында Сарыарқа сапынан Данил Ердаков есепті теңестірді. Ал 3 минут өткеннен кейін Артур Лаута табылдағы есепті еселеді. Ойынның бірінші кезеңі 1-2 есебімен қонақтардың пайдасына аяқталды. Екінші кезеңде сарыарқалықтардың бір ойыншыға кем ойнауына байланысты Сокол командасында өз жағдайларын оңалтуға жақсы мүмкіндік болды, бірақ қолдарынан келмеді. Керісінше, қарағандылықтар қарсыласының оқыпсыз ойынын ұтымды пайдаланып, қақпаға тағы бір шайба тоғытты. Бұл жолы нәтижелі соққыны Константин Соколов өз есебіне жазды. Қорытынды кезең толығымен командалардың тартысты ойынымен өрбіді. Ойын барысында алаң иелерінің бапкерлер штабы қақпашыны командадағы 6-шы ойыншыға алмастырды. Сарыарқа сапынан Георгий Гелавшили алаңнан қуылып, 6 ойыншыға 4 ойыншы қарсы ойнады. Әйтсе де, соқылдықтардың кезекті қателігін қапы жібермеген сарыарқалықтар 4-ші шайбаны соқты. Сарыарқа 1-4 есебімен жеңіске жетіп, турнирлік кестеде 3-ші орынға жайғасты. Бұл қарағандылықтардың қатарынан қол жеткізген 8-ші жеңісі. Сарыарқа клубының келесі кездесуі қазақстандық дерби аясында өтеді. 11 ақпан күні қарағандылық ұжым өз мұз айдынында өскемендік Торпедо командасын қабылдайды. Ерік Нарын, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.